Биыл Қазақстан халқы ассамблеясының ғылыми сарапшылық кеңесінің құрылғанына 10 жыл. Мерейтойға орай елордада әр алуандылықтағы бірлік, қазақстандық және халықаралық тәжірибе атты ғалымдар мен сарапшылар форумы өтті. Жиын қоғам қайраткерлері, зиялы және шығармашылық қауым өкілдері мен үкіметтік емес және жастар ұйымдары басшыларының басын қосты. Онда әлеуметтік институттың ғылыми сарапшылық кеңесінің бүгінге дейінгі жұмысы қорытындыланды. Сондай-ақ қатысушылар көп мәдениетті қоғамда қаймағы бұзылмаған ұлтаралық келісімге сызат түсірмей, жарасқан бірлікті көздің қарашығындай сақтауға мұндағы мәселелерді талқыға салды. Еске сала кетейік, Қазақстан халқы ассамблеясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен 2009 жылы ұйым жанынан ғылыми сарапшылық кеңес құрылды. Құрамына ұлтаралық қатынастарды зерттеп жүрген еліміздің танымал ғалымдары енді. Казахстан находится в тесном контакте со странами. Қазақстан Орталық Азия аймағының мемлекеттерімен тығыз қарым-қатынас орнатты. Сондықтан ұлтаралық келісімге қатысты бар іс-шараларды Еуразияның Орталық Азияның бірыңғай экономикалық кеңістігіндегі үрдістерді ескере отырып құруымыз керек. Байланыс қай тұрғыда дамытылады? Бұл орайда Қазақстан Ассамблеясы ортақ тарихи сабақтастықты тауып, заман ағымына сай үндестірудің тың жолдарын іздейді. Медицина саласындағы әріптестікті де жандандыру керектігі назардан тыс қалмайды. Жастар арасында диалог құру жағы да басым бағыттардың бірі. Өскелең ұрпақтың құндылықтарға деген көзқарасы өзгергенін білеміз. Осының бәрін қаперімізде ұстап, ел және жалпы өңірдің жарқын болашағын құруға атсалысамыз. Я думаю, что это очень важная, очень серьезная структура Ассамблеи народов. Қазақстан халқы ассамблеясы этносаяси үрдістерді тереңінен зерттеуге мүмкіндік беретін өте маңызды әрі аса күрделі құрылым деп санаймын. Ғылыми сарапшылық кеңес жұмысының нәтижелерінің бірі деп Қазақстан халқы ассамблеясының кафедраларының құрылуын айтар едім. Ол да бір жағынан қоғам санасын жаңғыртып, ұлтаралық келісім мәдениетін қалыптастыру, халықтар достығын нығайта түсуге өз ықпалын тигізуде. Формирование основ культуры межнациональных отношений.